Бұдан бөлек бүгіннен бастап тұрғындар коронавирустық инфекцияға қарсы вакцина салдыру үшін электронды үкімет порталында өтініш бере алады. Ол үшін азамат тек egov.kz порталында тіркелген болса жеткілікті. Яғни осы науқас не болмаса пациент, емханаға барып, кезекте тұрып қажеті жоқ, тек қана үйде не болмаса өзінің ұялы телефон арқылы жазыла алады. Яғни өзінің электрондық қолтаңбасы болса, не болмаса бір реттік пароль арқылы қолданып, egov несіне кірет порталына, одан кейін жағанағы денсаулық сақтау жүйесі несіне бөліміне кіріп, ондағы вакцина алу жайындағы ақпаратты алып, жазыла алады. Өтініш бергеннен кейін азаматқа вакцина салдыруға қолайлы күні мен уақытын белгілеп, өзі тіркелген емханаға бару керек. Азаматқа вакцина салдыру туралы алдын ала SMS хабарлама жіберіледі. Біздің медициналық қызметкерлер арнайы оқудан өткен. Қазіргі таңда 107 егу кабинеттері жұмыс істейді. Барлық бірінші медициналық көмек көрсету емханаларда бұл жүйе жұмыс істейді. Қазіргі таңда осы екпені алатын азаматтардың саны көбейіп бара жатыр. Қазіргі таңда вакцина жеткілікті, яғни одан кейінгі алдағы уақытта тағы да вакцина қоймамызға келетін болады.